Армысыздар, қадірменді көрермен. Біздің арамызда тағдыр тауқыметіне қасқайып қарсы тұрған қайсар жандар бар. Олардың өмірі ерліктен, күрестен тұрады десек, қателеспеспіз. Біздің бүгінгі хабарымыз мүгедектердің құқы жайлы болмақ. Алматы облысы адвокаттар алқасының мүшесі белгілі заңгер Айман Құрманбаева дәл қазір студиямызда қонақта. Хош келдіңіз, Айман ханым. Хош көрдік. Қылмыстық іс бойынша, егер мүгедектерді шақыру қағазбен полиция шақырса, не істеу керек? Мүгедектердің құқықтарын шектейді. Ол рас, мынау полиция қызметкерлері кей кездері тергеу басталмас бұрын анықтамайды. Сезікті ретінде ма, немесе ол қорғалуға құқығы бар жаңағыдай куә ма, немесе куә ретінде ма, ол жауап беруі керек екен, ешкім білмейді. Соның үшін жалпы қандай жағдайда болса да қорғаушымен бірге барып, өз құқықтарының бәрін жаңа сол жерде анықтауы тиіс. Қолында құжаттары болған жағдайдың өзінде заң тәртібі бойынша қылмыстық процестік кодексіне байланысты тергеуші, анықтаушы өзінің жаңағы тарапынан сараптама жүргізу қажет. Ол шынымен де мүгедек па, ол қабілеті бар ма, қабілеті жоқ па, сол қылмыс егер де жасаған жағдайда сондай жағдайларды жасайды. Мүгедектер сол тергеу органдарына барған кезде өзімен біреуді апару керек па, заңды өкілмен бару керек па, жоқ әлде адвокат алу керек па? Олар адвокат жалдаймын десе өз құқығы. Егер де ол сезікті ретінде тартылса іске мүгедек, онда бұл жерде жаңағы кәсіби маман адвокаттардың тек қана қызметіне жүгіну керек. Менің тәжірибемде бір мүгедек болды. Тергеуші оны куәгер ретінде шақырды. Бірақ ол сол мүгедектігін намыстанып, мүгедекпін деп айтқан жоқ. Кейін білдік, психикасы нашар екен. Өзі сол тіркелген екен. Сол аурумен сөйтіп сот барысында анықталған кезде соның жаңа көрсетімдерінің бәрін заңсыз деп саналды. Тергеу жүргізген кезде психологиялық түрде кісінің қалай жауап беретініне назар аударамыз. Жаңағыдай бір-екі сұрақтан кейін өзінің сөзін, я болмаса ой көрісін жеткізе алмаған жағдайда тергеушіге, я болмаса анықтаушыға, прокурордың атына ол кездері жаңағыдай өтініш хатты беріп анықтауға болады. Сол мүмкіншілігі шектеулі тұлғаны жауапқа тартып, күдікті ретінде оның әрекеттері сараланса, ол егер де сол психикалық аурумен тіркелген болса, онда не істеу керек тергеуші? Жауапкершілікке тартыла ма, егер шынымен сол рас болып шықса? Оны сот өзінің қаулысымен сот қарайды ол істі, мемлекеттік прокурор қатысады. Бұл жаңағыда мүгедек адамның міндетті түрде қорғаушысы қатысады. Жәбірленген адамның пікірінің бәрін сұралады. Қандай жағдай болды? Соның үшін соның бәрін қарағанмен, бірақ ол жерде үкім шықпайды ондай адамдарға. Ондай адамдарға жаңағыдай қаулы шығарылады. Қаулымен ол емдеуге жіберіледі. Егер де мүгедек болса, оның заңды өкілі болса, мысалы, сол азаматтық сотқа арызды кім тапсыру керек? Азаматтық тәртіп деген ол үлкен жаңа сала ғой. Іске байланысты ғой. Неке туралы бұзу болуы мүмкін. Я болмаса ақша өндіру туралы мүмкін болу. Жер туралы жаңағы сұрақтар болуы мүмкін. Немесе ол жерде баламен байланысты сұрақтар болуы мүмкін. Оның да әртүрлі тәртібі бар. Ол кейбір кездері мысалға талап арыз болатын болса, кейбір кездері ол жаңағыдай арыз ретінде ғана берілуі керек, не шағым ретінде берілуі керек. Ол қандай құжаттармен келді, қандай сөз айтып тұр, өзінің пікірін айта ала ма ол кісі, заңды өкілі қандай жауап айтып тұр, қандай түсініктеме беріп тұр, қандай құжаттар көрсетіп тұр, не жөнде болды, соның бәрі нақтылап алып, сосын барып оның бәрі нақтылаған құжаттардың бәрі ертең осы арызға, сотқа берілетін арызға тіркелінеді. Ол дәлел ретінде жүргізіледі. Мемлекет тарапынан адвокат өзінің міндетіне мойнына алды ма, ол жаңағыдай келісімшартқа отырады. Ақылы болсын да ақылы болмасын, келісімшартқа отырады. Келісімшартқа отырғаннан кейін қорғаушы өзінің міндетін дұрыс атқару керек. Қаншалықты ол жерде
кепілдің ішінде қайтып жазылған, не туралы жазылған, қанша мөлшерде ол қызмет жасайды, көмегін береді. Соның бәрі осы келісімшартта көрсетіледі. Маған бір сауал келіп түсті. Мүгедек жігіт өзі заң факультетін бітірген, магистратураны бітірген, бірақ оны мемлекеттік жұмысқа алмай жатыр дейді. Көзі көрмейді екен. Бірінші топтың мүгедегімін дейді. Ондай бірінші топтағы мүгедектер, я екінші топтағы мүгедектер, ол заңның ішінде 16-шы баптың ішінде көрсетілген қандай тұлғалар ол жерде жаңағыдай мемлекеттік қызметіне өту керек екен. Тесттен басқа өзінің жаңа медициналық қабілеттілігі болу керек, денсаулығының қабілеттілігі болу керек мемлекеттік қызметті атқару үшін. Сол себептен ол жерде шектеу бар. Енді көзі көрмесе де оқуды бітірген екен, магистратураны бітірген екен, өзінің қызметін жеке кәсіпке айналдырып, өзі атқаруына болады. Егер де ол жаңағы кәсіби заңгер ретінде жүргізілетін болса, ондай болатын болса, ол жерде шектеу жоқ бізде. Біздің заңымызда ондай шектеу жоқ. Айман ханым, бізге Ақтөбеден Мұсағали деген жігіт хабарласып, өзінің сауалын жазыпты. Ол жерде айтады, мүгедектер неге кепілдендірілген сапалы заң көмегін ала алмайды дейді. Мынау адвокаттардың көмегінде сізге кепілдендірілген жаңағыдай көмек берілу керек дейсіз. Және де біздің заңымызда заңгерлер де кірістірілген. Заңгерлерге де сіз жүгіне аласыз. Үкімет тарапынан мынау әкімшіліктің өзінде сондай ақпарат сайты болу керек. Тікелей сол жерде өзі жаңа кезекші заңгер немесе адвокат сұрақтарға жауап беріп, сөйтіп көмегін көрсетуі болады. Бұл жерде оның көтеріп отқан мәселесі, заңгерге барған кезде біреу мүгедектердің де түрлі-түрісі бар ғой. Біреу көз көрмейді. Ол адвокатқа түсіндіре алмайды. Екіншісі естімейді. Есту қабілеті жоқ. Енді немесе төмен. Соның келген кезде, жаңа сайтқа кірген кезде оларды ешкім ойламаған. Бәрі кәдімгі қабілеті жақсы, сау адамдарға арналған. Механизмдерді өзгерту, бұны енді үкімет тарапынан шешу керек. Енді Мұсағалидың ұсынысы, ол осындай мүгедектерге қызмет көрсеткен адвокаттардың гонорарын, немесе төлемін өсірсе мемлекет тарапынан. Сонда осы мәселені шешуге бола ма? Себебі әрбір адвокат алмайды ғой ондай мүгедектерді, мысалы, қиын ғой. Мүгедектермен жұмыс деген өте қиын, өзіңіз білесіз. Иә, өте қиын. Түсіндіру, жеткізу, оны анықтау, оны жүргізу, әр бір мекемеге барып, олардың құқықтарын тыңдатқызып, қай жерде қателіктері кетті, құқық бұзушылықтары кетті, соның бәрін жеткізу оңай емес. Әрине, ондай болатын болса, мен ойымша, біздің де әріптестеріміз оған назар аударатын шығар деп ойлаймын. Енді менің өзімнің тәжірибемнен айтайын. Көбінесе мүгедектер осы тұрғын үй мәселесін аламаймыз дейді. Тұрғын үй программалары бар дейді. Бірінші төлем ақысын. Иә, бірінші төлем ақысы да бар, ол банкке де бару керек. Ана мәлімет алып кел, ана құжатты алып кел деп сөйтіп қинайды дейді. Сол үшін бізге өте қиын дейді. Бұл сұрақ өте орынды екен. Панасыз жүрген мүгедектер көп. Жалпы мынау жаңағы үй тұрғын туралы заңында Қазақстан Республикасының бұл жаңағыдай мемлекеттік тарапынан шектеулі жандарға, мүгедектерге арналған, жаңағыдай жетімдерге арналған, олардың бәріне ақысыз үй беріледі. Ақысыз үй беріледі. Менің ойымша мүгедектердің мәселесі ол өте маңызды мәселе. Сол үшін сіздің еңбегіңізге табыс тілеймін. Келгеніңізге рахмет. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Биыл мәжілісте мүгедектігі бар адамдарды әлеуметтік қорғауды жетілдіруді көздейтін заң жобасы таныстырылды. Еліміздегі жекелеген санаттағы азаматтарды әлеуметтік жағынан қорғау жетілдіріледі. Мысалы, мүгедек жандарға күтім жасайтындарға жәрдемақы беріледі. Бұл жәрдемақымен 24 мыңға жуық адам қамтылады. Мүгедектігі бар адамдарды жұмысқа қабылдаған жұмыс берушілер үшін 2023 жылдан бастап өтемақы жарнасы енгізілуі мүмкін. Сонымен бірге 7 жастан 16 жасқа дейінгі балаларды мүгедектік топтары бойынша бөлу ұсынылады. Олар жәрдемақының мөлшері ұлғаю жағына қарай қайта қаралады.
Сондай-ақ Жапония, Германия, Франция сияқты мемлекеттердің тәжірибесін ескере отырып, мүгедектерді жұмысқа орналастыру жөніндегі квотаны орындаудың баламасы ретінде 2023 жылдан бастап жұмыс берушілер үшін өтемақы жарналары енгізіледі. Мүгедектікті оның себептері мен мерзімдерін, еңбек ету қабілетінен айырылу дәрежесін белгілеу тәртібі денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрінің номер 44-ші бұйрығымен бекітілген. Медициналық әлеуметтік сараптама жүргізу қағидаларымен реттелген. Қоғамда тағдырдың ауыр соққысына тап болған жандардың өмірге бейімделіп кетуі оңай емес. Мүгедектігі бар адамдар алдымен тұрғылықты жерінен арнайы комиссиядан өтіп, мүгедектіктің тобын айқындап алу керек. Поликлиникадан алған құжаттармен жаңағы адам комиссияға келеді. Сөйтіп комиссия оны толық тексеріп, зерттеп, қарап, құжаттарын бәрін зерттейді, сонымен шешім шығарылады. Ол шешімді шығарғанда адамның өзін әр адамға заң бойынша бірінші, екінші, үшінші топ деген белгіленеді. Ол мерзімдері болады. Бір жылға, алты айға, екі жылға, бес жылға. Ол өзінің сол жаңағы медицина сараптама жүргізу қағидаларына сәйкес шығарылады. Назгүлге 9 жасынан бастап үшінші топтағы мүгедектік тағайындалған. Эпилепсия дерті кез келген жерде, кез келген уақытта қозып, адам есін білмей, талып қалуы мүмкін. Мында втекті өттім, Ионбаева 16-да. Сонда маған уже біз срока переосвидетельствования деген мүгедектік берді. Екінші топқа ауысайын десем, мысалы, маған ешкім сенбейді. Жұмыс деген кезде қиындықтар көшеде талып қалдым, автобуста талып қалдым, 9-ші автобуста бір рет талып қалдым. 2018 жылы тіпті поликлиниканың алдында шығып талып қалғанмын. Екі тәуліктен кейін бірінші городской больницаның реанимациясында ояндым. Назгүл бүгінде жұмыссыз. Екі баласымен пәтер жалдап тұрады. Үшінші топтағыларға әлеуметтік көмек тұрғысынан жеңілдіктер қарастырылмаған дейді. Мысалы, айтады, психбольницаға жату керексің сен. Сен психбольницаға жатып, сен өзіңнің сондай кем екеніңді бізге дәлелдеу керексің. Сосын ғана біз сені екінші топқа өткіземіз. Ету өткізсек, біз сені тек бір жылға ғана өткіземіз. Жыл сайын сен бізге дәлелдеп тұру керексің. Өзіңнің ауыратыныңды дейді. Ботагөз Тұрлыбаеваның көзіне 2014 жылы операция жасаған. Үшінші топтағы мүгедек. 2019 жылдан бері көзінің көруі нашарлаған. Осыған байланысты емханаға барып, екінші топ мүгедектігіне ауыстыруын сұраған. Мен соң болып тұрған кезде операция жасады, бірақ ешқандай результат болған жоқ. Қазір 14 деп қойды. Енді екінші группаға өтейін десем, жаңағыдай мүмкіншілік бермей отыр. Именно 086 форма дейміз, ол жаңағы инвалидке жіберетін қағазды бермей отыр. Егер науқастар аурудың асқынуына қатысты мүгедектік тобымен келіспесе, құзырлы органдарға өтініш беруге болады. Сол осы департаменттің кеңес бөліміне келіп, бір айдың ішінде шешім алғаннан күннен бастап, бір айдың ішінде әдіснама және бақылау бөлімі қарастыру үшін арыз тастап кетуге болады. Ары қарай да ол шешіммен келіспесе, әр адам өзінің құқы бар. Егер сол шешіммен де келіспесе, онда сол адам сотқа шағымдануға болады. Тік мәселеге қатысты заң жобасындағы өзгерістерден көп үміт күтеді. Ол мүгедектігі бар жандардың құқықтары мен әлеуметтік жағынан қолдауды күшейтуге бағытталып отыр. Ал енді мүгедектердің құқына байланысты маңызды ақпаратқа назар аударайық. Әлеуметтік инфрақұрылым нысандарына кіру үшін арнайы жағдайды, ақпаратты алу мүмкіндігін жетілдіруді, шығармашылық мүмкіндіктерін қолдауды талап етуге құқы бар. Сондай-ақ, жұмыс пен қызмет түрін еркін таңдауға, әлеуметтік қорғалу, соның ішінде сауықтыру, қоғамға бейімделуге және медициналық көмектің кепілденген көлеміне ие болуға, кәсіби дайындық және қайта дайындау еңбекке жарамдылығын қалпына келтіру және жұмысқа орналасуға, Қазақстан Республикасы тұрғын үй заңнамасына сәйкес үй алуға, мемлекеттік және басқа да ұйымдарда, соның ішінде денсаулық сақтау, мәдениет, байланыс, көлік саласында қызмет түрін пайдалануға құқылы. Соңғы 5 жылда мүгедектігі бар адамдардың саны
7.5%-ға артқан. Бұл көрсеткіштің өсуі еліміздегі әлеуметтік салаға жауапты ұйымдарды ойландыруы тиіс. Ал енді көрермендер қойған сауалдың бірін оқиын. Бірақ бұл көрерменіміз есімін жазбай, белгісіз болып қалғысы келген екен. Сізге шарасыздықтан хат жазып отырмын. Өткен жылы 42-те ұйымдасқан қылмысты топ маған қарсы күш қолдана, өміріме қауіп төндіре отырып, үлкен көлемде ақша бопсалады. Ата-анама менің оларға 3 миллион жалған қарызым бар деп қоңырау шалуға мәжбүрледі. Одан кейін үйімді торуылдап, аңдуды бастады. Өзім үшін емес, отбасы мен туыстарымның өмірі үшін қорқам. Менің құқық қорғау органдарына арыздануыма болама. Уақыт өтіп кеткен жоқ па? Әрине, уақыт өтіп кетсе де арыздану керек. Бұл әрекеттердің бәрін қылмыс деп санаса болады. Тез арада полицияға арыз түсіру керек. Ал келесі хатты Түркістан облысында тұратын көрерменіміз жазыпты. Хат мазмұнын тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе, Шымкент қаласында біраз адам ақшаларын желілік маркетингке салып, енді берген қаржыларын қайтара алмай жүр. Миллиондап қаржы салған адамдар бар. Сол кісілер ақшаларын қалай қайтарып алады? Қолдарында құжаттары да жоқ. Табыс табудың алаяқтық схемасымен жұмыс істейтін қаржы пирамидаларының заңсыз әрекетін қадағалайтын заң органдары бар ма? Біздің елімізде осыған заңды түрде тыйым салуға бола ма? Өте маңызды сұрақ, ең қиыны алаяқтар өздерінің құрығына түскендерді басқа адамдарды алдауға, қаржы салуға көндіреді. Біз осындай жағдайды айту, мәлімдеу арқылы күресе аламыз. Енді не істеу керек? Әрине арыз жазу керек. Полицияға арыздану керек. Болмаса прокуратураға арыздану керек. Бұл жерде сол атап өткен тұлғалардың, яғни осы пирамиданы құрған тұлғалардың әрекеттерінде алаяқтықтың құрамы бар деп санаймын. Мүмкін басқа да қылмыстық құрамы бар шығар. Егер зардап шеккен тұлғалардың бәрі жиналып полицияға арыз берсе, онда жылдамырақ іс тіркеліп қаралады деп санаймын. Сіз сұрап тұрсыз, тыйым салынған ба? Әрине тыйым салынған, ондай заң бар. Себебі бұл әрекеттердің бәрі қылмыс деп саналады. Қадірменді көрермен, сіздер құқықтық мәселелерге байланысты сауалдарыңызды смартфон камерасына жазып, WhatsApp номеріне жібере аласыздар. Немесе Zoom платформасы арқылы жолдауға болады. Студиямызға келсеңіздер де рұқсат. Маржангүл Нұрсейіттің ұлы ауыр соққының салдарынан мүгедек болып қалды. Ұрған адамның аты жөні және қайда жұмыс істейтіні белгілі. Алайда қылмысты іс сотқа жетпеген. Неге? Мен мәселем жаңағы баламды 21 наурызда былтыр 2020 жылы орып кеткен. Одан кейін балам жаңағы осы бір жылдың ішінде 3 операция болды. Ұрған баланы ана Әуезовский ұрыптағы нелері, адамдары әлі соттамай жатыр. Сот ішқандай нәтиже бермей жатыр. Жаңағы не үшін жаңағы осылай болып жатыр десең, олар балам сөйлеу керек дейді. Мен балам осы неден соққыдан кейін сөйлемей қалды. Бір көзі, сол көзі 100% жаңағы көрмейді деп врачтар сондай. Істіркелді ма? Істіркелген. А сонда жаңағы нақты кім екенін білесіздер, иә? Иә, білеміз. Оны қайдан білесіздер? Оны жаңағы сол ұрған күні ана көрші баласы ертіп шыққан үйден. Кешкісі ұрып соғып, сол өзі таксимен әкеп тастаған үйге. Сол неді роботқа бәрін түсіндіріп айттық, арызда жаздық, ешқандай әлі нәтиже жоқ, бір жылдан асып кетті. Сыпалам енді көз алдымда жап-жас балам ғой, мүгедек болып қалды. Өзі бір қыз бар, қазір осында қалада, ауылда болғанбыз, енді қалада балам жағдайына байланысты квартирадамыз, қазір екі комната, өзі 5 балам бар, келін, немереміз, бәріміз сол. Осы баламен жүрміз? Иә, осы баламен жүрміз. Сонда Әуезовский дегеніңіз Әуезов ауданының? Әуезовский, полициясы ма? Полициясы. Алматыда, иә? Алматыда, иә. Сіз қазіргі уақытта істің қысқартқанын, қысқартпағанын білмейсіз, иә?
Жоқ, білесіз ба? Білгенде бізге жаңа өткенде звондадым, ана Айыз өскері отыр, Азамат деген орынбасар екен. Орынбасар ана ненің роботын. Ол кісі айтады, жаңағы, сіз енді осымен бір жыл болды, не балам осымен үшінші операция болғалатыр, не болды, жағдай іс қалай болып отыр десек, мен не істеймін сендерге, мен өлем ба, тамырымды кесем ба, мен жаңа балашағымды кім бағады деп сөйтіп бізге ешқандай дұрыс жауап бермейді. Сонда ол тергеуші ма сөйтіп атқан? Тергеуші емес, ана әуесіске роботтың орынбасары Азамат деген. Сол сізге сөйтіп тұр ма? Сөйтіп, сөйтіп айтты. Ол кезде жаңа есте де болмады, андай жаңа диктофон бірдеңкеге жазып алатын. Енді прокуратураға жаздыңыздар ма? Жаздық. Прокурор не дейді? Жаздық. Әуезов ауданының прокуроры не дейді? Жаздық. Ол кісілер жаңағы барсақ карантин деп шыққанда жаңағы бастықтар нелер шықпайды да кіресін әйтеуір. Екі рет арыз жаздым мен ояққа прокуратураға. Жауап бар ма? Жауап келді. Іс қаралып жатыр деп сөйтіп жауап келді. Әлі қаралып жатыр дейді ме? Сонда бір жыл. Нақты адамдар бар, кім істегені бар. Баланы жаңа сөйлеу керек дейді да. Мен балама енді Құдай біледі сөйлей ма, сөйлемей қала ма сол күйінде. Енді ол сөйлемей қалса сол күдікті бала сол күйі жаңағы сотталмай кетеді. Сонда мен балам өмір бойы осындай мүгедек болып қалды. Ары қарай білмеймін не істеймін, енді қаяққа барамын, мен сіздерге келіп отқаным осы. Не істеу керек енді? Бұл тергеушінің әрекеттері заңсыз деп тану үшін прокуратураға шағым түсіруге болады. Немесе тергеу сотына, тергеу соты деген бар. Немесе прокуратураға да, тергеу сотына да шағымданса болады. Өз жерде жаңадай жазасыз. Осындай-осындай бір жыл болды. Әлінге шейін ешқандай әрекеттер жасаған жоқ. Олардың әрекеті заңсыз деп тану үшін. Сөйтіп, оларды сөйтіп мәжбүрлесе болады. Мәжбүрлеп, жаңағыдай тергеу әрекеттерін жасатса болады. Сіз айтып отырсыз, күдікті бар деп тұрсыз. Сіздің ойыңызша сол кісі істеді оны. Сол үшін сіз арыздансаңыз да болады. Немесе жаңа шағымыңызда нақты жазсаңыз болады. Осындай күдікті бар. Ол күдіктінің әрекеттерін саралап отқан жоқ. Күдікті ретінде оны санап атқан жоқ. Оны күдікті ретінде санамай, оны қамамай отыр. Сол үшін жаңа өзіңіздің жаңа талаптарыңызды жазсаңыз болады. Осындай тұлғаны күдікті ретінде деп санау, және де қаулы шығару, және де қамаққа алу сол туралы. Соның бәрін жазып прокуратураға тапсырсаңыз болады. Егер де сіз қолмен тапсыра алмайтын болсаңыз, ЭЦП деген бар. Электронный кілт деген бар. Электронныйыңыз бар ма, кілтіңіз? Жоқ па? Жоқ. Оны сіздің өкіліңіз бар ма? Өкіліңіз арқылы істесеңіз болады. Онда өкіліңіз біледі. Ол жалғыз болып ма? Жоқ, әлде тағы біреу болып ма? Жалғыз болған. Мен жаңағы заңсыз әрекеттерді жасаған адамды айтып отырмын. Ол жалғыз істеп ме? Жоқ, әлде тағы біреумен істеп ме? Жалғыз болды. Үйден алып шыққанда жалғыз алып өзі болған, жаңағы таксимен әкеліп тастағанда өзі ана әйеліне шығып ана таксидан күйеуіңді түсіріп ал деп өзі кіріп тұрып жаңағы не қылған. Бұл сұрақ не үшін мен қойдым сізге? Себебі егер де ол басқа тұлғалармен осы әрекеттер жасаса, онда басқа тұлғаларды да жауапкершілікке тарту керек. Соны ескертіп отқаным ғой. Енді сіздің қайғыңызға ортақпыз. Әлі де болса мүмкін жазылып кететін шығар. Рахмет сіздерге де. Балаңыз енді аман болсын. Себебі бұл жерде айтып отырмын ғой, заңды механизмдер бар. Соны пайдаланып, қазіргі уақытта шағымдарды жазып, арыздарды прокуратураға өткізіп, күту керек. Сау болыңыз, Маржангүл, келгеніңізге рахмет. Құрметті көрермендер, Маржангүлдің баласына қатысты қылмыстың ақиқаты ашылады деген сенімдеміз. Өйткені адамдардың кез келген мәселесі заң аясында шешілу керек. Біздің бүгінгі жүздесуіміз осымен аяқталды. Өз құқымызды білейік.